Ассалаумағалейкум, арма қазақ елі. Эфирде Шарайна жаңалықтар қызметі, студияда мен Ғалымжан Серікұлы. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты мектеп оқушылары 90-дық демалыстан оралған бойда қалай білім алмақ? Оқыту жүйесіне өзгертулер енгізілуі мүмкін бе? Әріптесім Аида Ахметбек тақырып барысын жіліктеп жеткізеді. Бүгінгі таңда елімізде мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша коронавирус инфекциясының алдын алу мақсатында бірқатар іс-шаралар қолға алынуда. Осыған орай Қазақстандағы барлық жоғарғы оқу орындары мен колледждерде 16 наурыздан бастап қашықтықтан оқыту жүйесі енгізілген. Ал мектеп оқушылары 90-дық демалыс аяқталған соң, яғни 6 сәуірден бастап онлайн білім беру түріне көшеді. Біз осы төтенше жағдайлар жағдайында өзіміздің жұмыстарымызды онлайн режимінде 6 сәуірден бастап ұйымдастырмақшымыз. Яғни бұл онлайн режимінде жұмыс жасауға, оқушылармен онлайн режимінде сабақ өткізу үшін бүгінгі таңда мұғалімдер онлайн режимінде бір-бірімізбен осы жұмыс жасайтын бағдарламаларымызды меңгеріп, қалайынан бірге әрекет жасаймыз, әдістемелік жұмыстарымызды қалайынан жолға қоюға болады, осы уақытта ақылдасып отырмыз. Яғни мұғалімдер қазіргі жағдайда бір-бірімен қашықтықта жұмыс жасауда. Енді әртүрлі жағдайларда қарастырып отырмыз. Мұнда мысалы бір үйде бірнеше бала қамтылуы мүмкін. Онда расписанияға сәйкес жаңа жүргізілген сабақтардың бәрі запис, яғни жазылып отырады да кез келген уақытта оқушы тыңдауға болады. Сосын кейін берілген ссылкалар бойынша кез келген уақытта кіріп сол ресурстардағы материалдармен таныса алады. ЮНЕСКО-ның ақпаратына сәйкес, бүгінгі таңда 107 мемлекетте орта білім беретін мектептер толық жабылған. Бұл 861 миллион оқушы білім алуын тоқтатты деген сөз. Бұған қоса 12 елдің кейбір қалаларында орта білім беру ошақтары жұмыс істемейді. Осыған байланысты бірқатар мемлекеттің алдында осы үдеріс салдарын азайту және үздіксіз білім беруді қамтамасыз ету үшін мүмкіндік жасау міндеті тұр. Жоғарғы сынып оқушыларына уақытша жүйе айтарлықтай қиынға соқпауы мүмкін. Ал ұлттық бірыңғай тест тапсырушы түлектер мен бастауыш сынып оқушыларының жағдайын Алма Аубакирова былай түсіндірді. Бастауыш сыныптардың енді оқушылары көптеген компьютерлер өз беттерін кіре алмайды. Сондықтан біз ата-аналар арқылы жұмыс жасап жатырмыз. Ата-аналар арқылы соларға тапсырмалар беріп, тіпті кейбіреулер өздерінің жаттаған өлеңдерін, салған суреттерін барлығын осыған салады. Енді ол біз көріп отырғаннан кейін өзіміздің кері байланысымыз жасаймыз. Жарайсың, Аружан, келесі жолы тағы да осы өлеңді жатта деген сияқты. Баланы қанаттандырып, ол өзі жаңғыз емес. Каникул болса да мұғалім өзінің жанында отырғандығымыз сездіруіміз керек. Ал 11-ші сыныптар? 11-ші сыныптар енді ұлттық бірыңғай тестке дайындалуда тікелей мұғалімдермен жеке жұмыс жасап жатыр. Чат арқылы, қашықтық арқылы жұмыс жасап жатыр. Жаңағы онлайн дарын деген бізде сайт бар, соған кіріп, соның ұлттық бірыңғай тестке дайындалу деген бөлімі бар, соны басшылыққа алып отыр. Одан кейін енді қолдарында мынау тест материалдары бар, соларды шығарып, түсінбеген жерлер бойынша таза мұғалімдерге осы чат арқылы байланысқа түсіп отыр. Жалпы қазірде білім берудің әр деңгейі үшін түрлі оқыту жүйелері ұсынылуда. Ал алдағы уақытта мектептік жұмыс бірнеше бағыт бойынша жүргізілмек. Мәселен, тапсырмаларды беру, олардың орындалуын тексеріп, бағалауды және кері байланысты қамтамасыз ету, білім алушылар бейне сабақтарға қатысқандығын қатаң бақылауға алыну көзделген. Қазірде көптеген ірі платформалар өз қызметтерін тегін ұсынып жатыр. Яғни Zoom стримингтік сервисі мен Coursera деп аталатын ірі платформалардың бірі тегін қызмет көрсетуде. Сондай-ақ Google Classroom, Hangout, Күнделік, Moodle жүйелерін тегін қолдануға болады. Сонымен қатар Blimland платформасы өзінің 40 мыңнан астам контентін тегін ұсынуда. Біз білім және ғылым министрлігінің тарапынан ұсынған барлық ұсыныстарды, барлық бұйрықтарды басшылыққа ала отырып, қазір бірнеше программаларды меңгерудеміз. Оның ішінде Zoom бағдарламасы, Classroom бағдарламасы, Blimland бағдарламасы және өзіміздің күнделікті осығанға дейін жұмыс жасап отырған күнделік бағдарламасы. Осы бағытта оқушыларымызбен біз қазір қашықтық режимінде әртүрлі чаттар ашып қойдық. Яғни оқушыларымыздың үйіндегі техникалық құралдарына осы бағдарламалардың қалай орнатуға болады, қалай жұмыс істеуге болады, қазір жұмыс жасап жатырмыз.
Бүгүнкү таңда мугалимдерибиздин барлыгы үйлөрүндө техникалык куралдар менен камтамасыз этилген, интернетке кошулган, окуучуларыбыздын да канчалыкты кимде кандай техникалык гаджеттер бар, солардын баары биз аныкталды. Кери байланыс міндеттүү түрдө жүргүзүлөт. Кери байланыс аркылы тіпті біз мұғалімдерімізге де жүргізуімізге болады, сабағын өткізді ма, қай уақытта, қалайынан деп. Ал оқушыларды жаңа программа бойынша қанша оқушы біздің бүгінгі сабағымызға қатысып отыр, арнайы чат, неден чат арқылы көруге болады. Және чат арқылы олармен кері байланысқа түсіп, сұрақ қойып, сұраққа жауап алуға да болады. Бүгінде Семей қаласында 50-ге жуық мектептерде 90-дық демалыс жарияланған. Ал алдағы уақытта онлайн білім беру жүйесін оңтайластыру үшін қаланың педагогтері мен оқушылары цифрлық сауаттылығын дамытуды басты назарға алынып отыр. Айдахметбек, Нұрлан Оразалин, ТВК6 телеарнасы. Естеріңізге сала кетейік, коронавирустың таралуын тоқтату мақсатында аялдамаларда зарарсыздандыру жұмыстары жүріп жатыр. Алайда бұл Семей тұрғындарын даладағы қоқыстан құтқармайды. Қазір коммуналдық мекемелер қаламыздың аялдамаларын зарарсыздандыруда. Жұмыстар бірден қаламыздың оң және сол жағалауында бірдей басталды. Бұл барлық аялдамаларды қамтуы тиіс. Дегенмен семейліктердің жылдағы мәселесі бұнымен шешілмейді. Әр көктем сайын қала тұрғындары қоқыс пен лай судан қашып, өткелдерді айналып өтуге мәжбүр. Бірақ қала тұрғындары қиындықтың неден туындағанын біледі. Өткен ол әрбір семейліктерге байланысты. Көп пәтерлі тұрғын үйлердің ортасында қоқыста шашылып жатқан көріп отырмыз. Бұған жиналған иттер қала тұрғындарына қауіп төндірері анық. Ал сәл ары қарасаңыздар, құрылыс қалдықтары да шашылып жатыр. Грязи, мусору много. Люди выкидывают, кто куда может. Вот я встала утром, смотрю, а красный пакетик у меня под гаражом лежит. Кто выкинул? Мы хотим, чтобы было чисто. Мы сами какаем. Там, где не надо. От себя выкинули, соседу подкинули. Сосед унесет, как вот я бабушка, 81-й год. Вот он принес мне, бросил под гараж. Я день хожу, второй день хожу. Взяла в свой пакетик, и это ты понесла. Конечно, не устраивает. Люди как, извините, как свиньи. Вот она идет из дому, ну есть же мусорные ящики, все стоит, забирают мусор. Нет, они вот под каждый куст, вот там вот пройдите по кустам, под каждым кустом пакет с мусором. Ситуация по городу, я скажу, полно мусора и это, грязи. Не убирает ни тротуары, нигде не пройдешь, нет, ни воду не откачивают. Порой идешь по колено в воде. Ну, у нас на дачах там есть кое-где заваливают несознательные, там где яма, что мусор, люди. Так тоже чисто. Так все там, кто живет, те мусор уничтожают, потому что зимой печки топят, все это сжигается, не выбрасывается. Так что мусор не выбрасывается у нас. Халық пікіріне сенер болса, қоқысты таратушы бірінші кезекте тұрғындардың өздері. Сол себепті қала тазалығына жауапкершілікпен қараған жөн. Ерген Тілеуқұл, Сұңқар Томхан, ТВК арнасы. Бүгінгі келіп жеткен ақпараттар легі осы. Амандықта жүздескенше.